Көтер палуан, біліп мақсатыңа жетеріңді, мәртебең қайта көкке көтерілді. Үйіңнен алтын іздеп таппағандар, білмейді өзің алтын екеніңді. Палуан туралап айда. Қымбатты ағайын, құрметті атқа қонған алғыр азаматтар, сіздерді осы жылдың 17 қараша күнінде Естемір әулетіндегі әсем анамыздың рухына арнап өткізіліп жатқан ас көкпарына шақырамыз. Өтетін орны Қызыл Әскер ауылы, Жамалов көкпар алаңы. Сағат 11:00-де ас таратылып, 14:00-де көкпар басталады. Көкпарға тай 9, түйе 9, 4 автокөлік және ақшалай салымдар тігіледі. Сіздерді ас көкпарға шақырушы құрметпен Алшынбай Естемірұлы. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректе туған ұл ғана. Тақымды тасып мәреге,